саламатсыздар ма құрметті көрермендер тоғыз жүз сексен сегізінші есеп алтыншы сынып математика тамыра баспасы бірінші есебі теңсдіктерді қос теңсік түрінде жазыңдар сонымен жазып көрейік асында модуль ішінде икс минус үш кіші бес бүтін оннан екіден сонымен қос теңсдік түрінде жазайық модулін алып тастап жазамыз икс минус үш кіші бес бүтін оннан екіден және сол жағына осы өрнек X минус үш үлкен деп бес бүтін оннан екіге қарама қарсы сан жазамыз қарама қарсы сан деген сөз алдына минус таңбасын қойып жазамыз демек минус бес бүтін оннан екі сонымен біз берілген теңсіздікті қос теңсіздік түрінде жаздық келесі әсі модулісінде X плюс төрт кішіне тең үштен Сонымен хостинг сызық түрінде жазайық. Модулын алып тастап жазамыз. Және сол жағына минус 3 деп жазамыз. 3-ке қарама қарсысын. Және басы модул 2 плюс 3x кіші 4 бүтін онан жеттен сонымен хостинг сызық 2 плюс 3x кіші 4 бүтін онан жеттен және сол жағына минус төрт бүтін оннан жеті деп жазамыз сонымен бірінші есептің шешімдерін таптық енді екінші есептің шешімдерін табайық екінші есепте қос теңсдіктерді модульді теңсіздік түрінде жазыңдар сонымен бірінші есепке кері есеп екен асы икс плюс екі үлкеніне тең минус бестен және кішіне тең бестен сонымен x плюс екіні модуліға аламыз да теңсіздіктің тек оң жаңғына жазамыз. Күшінетін 5-тен деп. Және әсі x-4 Кіші алттан, үлкен минус 6-тан. Сөмен модул ғанамыз x-4-ті және күші алттан деп жазамыз. Басы X плюс 3, күшінетің 8-ден, және үлкенетің минус 8-ден. сомен модул үшінде X плюс 3, күшінетің 8-ден болады. Сонымен, белген есептерін жауапын таптық. Тыңдаңдарыңызға рахмет, сауыңыздар.